Студияда Расул бар. Расул, қалайсыз? Ассалаумалейкум. Құрметті достар. Біз ойладық, сіз сыртта еңлікпен бірге жұпты қарақанасты бастап кетті ма деп. Жаңа сөйлемей ақ қойсақ. Неге? Вақыт деген кезде айтамыз. Вақыт деген кезде емес, жоқ ондай емес қой. Тағы бір нәрсе айта кетейік. Құрметті қыздар қауымы, сіздердің құлақтарыңыз алтын сырға. Егер әйел бақытын сезінемін десеңіздер, Мәссаған, үміткер қабылдауға дайынсыз. Депрессиядан шықтыңыз. Депрессия қалай ол? Болмады ма ондай? Жоқ, қай кезде ол депрессия? Жарайды, қанша баланың әкесі болғыңыз келеді бұйырса? Төртеу. Ол қыз бірінші қайсы болған қалайсыз? Негізі депрессияда жүр деп ойлаған ба халықтың бәрі? Енді сіз кеме кеткеннен кейін? Сыртта бір тірліктерім болды. Оқумен және мен. Құрметті оқырмандар, біздің студияда еңлік қалайсыз? Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, күшті рахмет. Бүгін біз Айбек пен Эдуарданың балаларының кім болатынын білетін боламыз. Ол немесе қыз, бірақ оны еңлік білет. Е? Білетінім бар, әрең сақтап жүрмін сол үшін. Қанша уақыттан бері жаңағы кетіп кетті? Уже бір адамға айтпай қойдым, даже түр бермеймін ғой. Үйде отырып аламын ғой де. Бірақ үйдегілердің бәрі қыз деп жатыр екен, е? Жоқ, папа ұл дейді. Папа ұл болатын сияқты деп соңғы күндері бәрінің ойлары өзгеріп жатыр жүр. Онда соңғы кездері Айбек үйде көп болмайды ау, е? Папасының ойын айтпады жаңа. Білмеймін ол шыда. Бәрі қыз деп жүргеннен кейін сөйтіп кетті ғой деймін. Негізі папа соңғы күндері ұл болатын сияқты осы деп сөйтіп жүр. Солай. Міндетті түрде эфирді көріңіздер. Эфирде бірге білетін боламыз. Еңлік қана емес, бәріміз де бірге бүгін еститін боламыз. Міндетті түрде көріңіздер. Жақсы. Қалайсыздар, бүгінгі әдемі образым. Білесіздер, жұма күні қолдаушылар сыйлық беріп жүрген, соның ішінде Гүлдер тәте Шымкенттен өзінің магазинінен осындай әдемі көйлек беріп жүрген екен. Көрініп тұрған жері, сапасы, барлығы өте әдемі. Мен енді ол кезде гендер патиға кием деп ойламадым, бір әдемі арнайы күшті күнде кием деп ойласам, бүгін гендер патиға кию беріп тұр екен. Рахмет сізге Гүлдер тәте, өте әдемі болып тұр, Алла разы болсын. Ойыңызға салғанда Құдай қалап прям күшті сай келіп тұр бүгінгі күнге. Рахмет сізге көп-көп. Әділет, балауызаға Оле. осындай әдемі футболка алып. Маған футболка алып келді. Негізі біздің отбасымыз кәдімгідей футболды жақсы көреміз. Сондықтан да мынау футболка деген енді қатты ұнады маған. Күйеуіңізбен бірге енді футболға баратын болдыңыз. Осыны киіп барамын обязательно. Солай, құтты болсын. Оқырман, біздің студиядан кім болатыны белгілі болып тұрған сияқты. Құттықтаймыз. Айбек, қандай сезімде тұрсыз? Қуанып тұрмын, негізі қыз болады деп өзім сездім ғой. Сіз ше? Мен сездім. Қуанып тұрдым, айдамайтын. Иә, эмоцияда тұрмыз, біздің студиямыз сондай күлгін түсті болып тұр. Сіздің костюміңізде. Қызым не істеп отыр екен? Қызым не істеп отыр екен. Солай. Біз мәжбіз бізде тағы бір немере қосайыққа бұйырса қыз болады.